Елімізде аналар өлімі көбеюде. Ресми дерек бойынша 2,8%-ға көбейген. Былтыр елімізде жас босанған 156 келіншек қайтыс болған көрінеді. Бұған не себеп? Коронавирус індетінен жүкті әйелдер қалай қорғанулары керек? Аналар өлімінің қанша пайызы дәрігердің салғырттығынан болған? Жүктілік кезінде нені біліп, нені орындау міндет? Бүгінгі бағдарламамызда дәл осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей басты тақырып және оның жүргізушісі мен Мейрамгүл Мәдәлі. Және бүгін бізбен байланысқа шығып тұрған мамандарымыз бар, таныстыра кетейін. Гүлнұр Нұрғалиева ханым, ана мен бала орталығының акушерлік бөлім дәрігері. Айгерім Теміртас қызы, заңгер және психолог. Сонымен бірге Марат Сәрсенбаев ағамыз, қоғам қайраткері, дәрігер. Қайырлы кеш. Бізден байланысқа шығып тұрған үшінші спикеріміздің интернет байланыс нашар болып жатыр. Оны естеріңізге сала кетейік, қосыла жатар, ия. Мүмкіндік болса тақырыпты бастасақ. Енді мәселені мынау ана мен бала орталығынан шығып отқан маман ретінде өзіңізден сұрасақ деп отырмыз. Бұл соңғы 26 қаңтар күні жарияланған мәлімет, ия. Былтырғы жылы елімізде 2,8%-ға көбейген аналар өлімі, яғни 156 ана қаза болған депті, иә, осы баланы дүниеге әкелу үстінде. Сіздіңше дәл осындай деңгейде өлімнің деңгейін көбейіп отыруына не себеп? Негізгі себептер? Бұл жинау 2020 жылғы көрсеткіштер бойынша аналар өлімінің көбеюі осы 80%-ға тек қана осы COVID-ке байланысты болып отыр. Осы COVID инфекциясына байланысты біздің акушерлік патология жағынан байланысы жоқ. 80% аналардың өлімі осы инфекцияға байланысты болып отыр. Оның ішінде мынау мәселені қарастырарлық болсақ, мысалға жүкті әйелдер, бұл олар қауіп тобына жатады біріншіден. Осы қауіп тобына жатқандықтарын жүкті әйелдер осылардың ішінде мынау көбінесе дәрігерлік көмекке кеш қаралуы себеп болып келген біріншіден. Екіншіден мынау өз денсаулығына салғыртпен қарау, яғни өз денсаулығын жете бағалай алмауы. Үшіншіден мынау дәрігер мен ана жүкті әйел арасындағы байланыстың төмен деңгейде болуы. Осындай себептерге байланысты осы 2020 жылы қазан айында 136 ана өлімі көрсеткіші болып отыр. Өткен жылғыны алсақ, осы өткен жылдың қазан айында 36 әйел ғана тіркелген. 100 әйелге көбейіп отыр, ия, 100 анаға, ия. Енді бұның ең басты себебі осы COVID инфекциясы болып табылды. Енді қараңызшы, мынандай сауал туындайды да осы тұста. Мәселен, сіздердің орталықта, ана мен бала орталығына ең қиын жағдайда жатқан әйел азаматтар түседі, ия. Осы аналардың ішінде бақилық болған азаматшалар болды ма? Осы статистикада. Ондай жағдай бізде болған жоқ. Иә, сөзіңізді бөлейін. Қараңыз, енді мұны неге сұрап отырмын дейсіз ғой, иә? Себебі ана мен бала орталығына жақсы мамандар, жоғары деңгейде қызмет көрсететін мамандар топтастырылғанда, сіздер енді барлық кінәні аналарға артып қоясыздар да көбінде. Сіздер ойламайсыздар ма, мысалы, расында осы мамандардың біліксіздігіне байланысты, жергілікті жерлердегі тиісті қызметтің көрсетілмеуіне байланысты, немесе белгілі бір деңгейдегі бір аппараттардың жетіспеушілігіне байланысты деген сияқты себептер қарастырылмай ма? Неге мұны айтып отырмын дейсіз ғой? Себебі қараңыз, ана өлімі әсіресе солтүстік Қазақстан, Қостанай және Ақтөбе облыстарында көп тіркелген. Неге Астанадан емес, неге Алматы қаласында емес, мәселен? Неге сіздерде емес? Мәселен, ол біріншіден көмекке жүгінуде ғой себебі. Ол, мысалға, жүкті әйел өз уақытында көмекке жүгініп отырса, ол кездері өз дер уақытында көмек көрсетіліп, оның алдын алуға болады. Ондай жағдайлардың, ауыр жағдайлардың. Ал көп жағдайда, көп деген жүкті әйелдер
көбінесе мынау өз денсаулығына салғырт қарайды. Мысалы, бір мысалды айта кеткен болады. Көкшетау қаласында жүкті әйел осы мынау COVID ауруының ең өршіп тұрған кезі шілде айында қаралған дәрігерге. Дәрігердің айтқанына қарамастан, ол жаңағы емделуге жату керектігі жөнінде бәрі түсіндірілген жағдай, ол өзінің жағдайына өзім жауап беремін деген тілхатпен ол кетіп қалған. Үш күннен кейін ол қайтадан түседі, тотальды пневмония деген диагноз қойылады, яғни ол өкпе қабынып кеткен, екі өкпеде. Ол кездері көмек беру қиындау болады. Сол пневмонияның себебінен ол кісі бақилық болады. Осындай жағдайларда кездесіп отырады. Сонымен қатар ол мынау дәрі-дәрмектерге де байланысты. Мысалға осы шілде айында дәрі-дәрмек жетіспеушілігі көп кездесті. Сонымен қатар енді мына аппараттарға келетін болсақ, ол енді үлкен, мысалға үлкен қалаларда, Нұр-Сұлтан қаласы, Шымкент қаласы, мен ойлаймын, ондай мәселе болған жоқ аппараттармен. Көбінесе ондай мәселелер мынау шағын қалаларда, сосын шетке аймақтарда кездесіп отырған. Облыстарда, иә, яғни, иә. Мына жаңа Ақтөбені айтып өттік қой, алғашқы орынды бастап келе жатқан аймақтардың бірі. Мысалы, Ақтөбеде 15 ана бақилық болыпты, иә. Осы былтырғы жылғы енді статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ. Енді Марат аға, өзіңізден сұрағым келіп тұр. Енді дәрігер ретінде сіз неден көресіз осылай ана өлімінің көбею себептерін? Бұл енді расында да бір өте терең мәселе. Шын мәніне келгенде Ақтөбеде былтырғы жылы бас аяғы бірақ ана өлімі тіркелсе биыл 14-15 болып кеткен мысалы. Ол енді 14-15 есе көбейіп кетіп тұр ғой енді. Ол біріншіден енді мынау пандемия, конечно, мынау қазіргі өтіп жатқан коронавирус, ол енді өзінің жұмысын жасап отыр. Екіншіден бұл жастар, негізінен бұны туатын, бала өмірге келетін жастар, жастардың материалдық жағдайы әр уақытта жете бермейді. Үйленеді, бір үй болмай атады, квартирде жүреді, анда жүреді, тамағын таппай жатады, әртүрлі қиыншылықтар. Сонымен бастары қатып жүріп, дәрігерге тіркелмей, оларға уақытында кеп көрінбей, олардың айтқан кімдерін орындай алмай, әртүрлі қиыншылықта жүреді де, сонымен кейбір кезде осындай қиыншылықтарға келеді. Оның үстіне қанша дегенмен бүгінгі таңда енді ана бұл енді әлгінде дәрігер айтып кетті ғой, бұл емтихан негізінен, бұл ана болу, бұл әйел адамының денсаулығында деген емтихан. Сондықтан бұл бүкіл бұрынғы хронический әлсіз болып тұрған жабылып тұрған аурулар көтеріліп қайта шығып, мысалы бүйрек аурулары болса, басқа болса осы кезде құтырады. Ал оның үстіне мына кейбір өлер осы кезде пневмония мен мынау коронавируспен ауырды, осының бәрі ананың өліміне әкеп соқтырды. Негізінен бұл жерде енді қатты дәрігерлерге де қатты айта беруге болмайды. Олар өз еңбектерінен, өз жолдары бұл жұмыс қойылған істеп жатыр ғой. Бірақ осы кезде қазір көп күндерде мына президентіміздің күндерін де оқып отырмын, қарап отырмын. Расында да мына COVID-19 дегенге көбірек көңіл аудару арқылы кейбір больницалар соған әлгі специализация жасап кету кезінде мынау көзқарас аналарға деген әлсіз болды ма дегенде мәселе көтеріліп жатыр. Сондықтан бұл енді арасында да өте жоғары қойылып жатыр. Ол солай болу керек. Бұл облыстың әкімдері, ауданның әкімдері тікелей контроль жасап, тікелей көмек төсіп, бұған бұл жалғыз акушер гинекологтардың мойнына асып қоймай, осы мәселені бастан аяқ контрольдап, керек кезінде керек бюджеттен ақшаны бөліп, тез арада көмектесіп отыратын болса, қайтадан орнына келтіріп, мүмкіндігінше бұны азайтуға болады ғой деп ойлаймын. Жақсы, Марат аға, жақсы. Енді екеуіңізге де ортақ сауал, енді дәрігерлерге қатысты пікірді біз жиі айтамыз, иә, журналистер, себебі бізге келіп түсетін арыз-шағымның, халықтан келіп түсетін арыз-шағымның басым бөлігі ол неге байланысты? Осы аналардың тарапынан түскен, жаңағы босануға түскен аналардың көбісі дәрігердің салғырттығы жайында айтады. Егер тиісті деңгейде рахметін айтамын демесең,
Онда дәрігердің тарапынан қарамаудың негізінде тіпті сау болып барған аналардың өзі босану уақытында көптен қиыншылыққа кездесіп жатады деген сияқты жиі келіп түседі иә бізге арыз шағым. Енді осыған байланысты ол түсінікті ғой, енді барлық орталықтарда тегін қызмет көрсетілетіні, иә? Бірақ дегенмен осы дәрігердің салғырттығын мен қалай күресуге болады? Қалай жолға қоюға болады? Сіздердің пікірлеріңіз. Енді ойлаймын, енді негізінен коррупция ғой, енді айтып отқан боларымыз, негізінен коррупция. Былай келсе, адамдар енді әркім өз орнын істеп отқан қызметін пайдаланып, мысалы, ақша сұрау үкімет, енді бұл егер бұл рас болып отқан жағдай болатын болса, бұл енді бұл үлкен коррупциялық жұмыс. Бұған коррупцияны шағына тексеру керек, білу керек. Расында да бұл жерде егер бұндай жүретін болса, ол жерде оның басшылары да бұған қатысты болып шығады. Себебі ол дәрігер бір күн болмаса бір күн шығады, ол басшылыққа жетеді ғой. Сондықтан мен ойлаймын, енді дәрігерлер енді жаңа туайын деп жатқан анаға енді сонша қатыгездік жасау мүмкін емес. Енді или болмаса ондай қатыгез адамдар да көбейіп кетті ғой қазір, енді шынын айту керек. Сондықтан бұған айтып отырмын ғой, бүгін мен Қасым Жомарт Тоқаев президентіміз бұл туралы қатты айтты. Облыстың әкімдеріне, ауданның әкімдеріне бұған кәдімгідей қатты қарауды. Расында да бұл әкімдердің рөлінде, олар оны жақсылап қарайтын болса, мен Ақтөбенің әкімінің бұл туралы беріп жатқан докладын тыңдадым. Мен көріп тұрмын, ол кісі бұған өте терең қарайды. Бұл енді ана өлімі деген бұл өз терең жүйе. Біз дәрігер болдық, мен енді бұл денсаулық сақтау жүйесінде әртүрлі қызметтер бас дәрігерді де, облыстарда әртүрлі басшылықты қызметтер басқардық қой. Сондықтан бұл негізгі адамның, басшының қызметтен кететін көрсеткіші. Мысалы, бас дәрігер болып істеп жатқан адам сол жерде ана өлімі болатын болса, ол дәлелсіз себебі онша анық болмаған болса, ол жерде басшы қызметтен кететін. Сондықтан бұл енді мынау коронавирус пандемия кезі болғандықтан оны да еске ала отырып, бірақ бұған сол әкімдердің уровенінде мынау облысты билеп отырған басшылардың тікелей араласуымен ғана аналарымызды, балаларымызды құтқарып қалуға болады ғой деп ойлаймын. Сіз жақсы мәселені көтердіңіз, Марат аға. Расында осы ана мен баланың өлім көрсеткіші расында жаңағы биліктен кетіруге дейін әсер ететін көрсеткіш болса, меніңше бұл көрсеткіш төмендейді әлде қайда. Және расында аналарға деген бір көзқарас басқаша болатын сияқты. Енді осы тұста дәрігер ханым өзіңізден сұрай кетейік, иә, ана мен бала орталығынан. Негізі ана мен бала орталығында мұндай жағдайлар тіркелмейді, иә, бұл жерде қызмет көрсетудің де сапасы жоғары. Енді басқа өңірлердегі қызмет көрсету сапасын жоғарылату үшін сіздіңше не жетіспейді ол жерлерге? Жабдықтау жетіспей ма? Дәрігерлердің біліктілігі жетіспей ма? Иә. Нені көтеру керек? Өз ойымды айтып кетейін. Иә. Әрбір мен ойлаймын, осы Қазақстан Республикасында қай өңірде болсын жұмыс жасап жатқан кез келген дәрігер Қазақстанның патриоты деп санаймын. Кез келген акушер, гинеколог бірінші орында біз ананың денсаулығын және баланың денсаулығын ойлаймын. Бізге жүкті болған әйел сол жүкті болған күннен, бақылауға алынған күннен бастап, сол 9 ай 10 күн өтіп, босанғанға дейін сол баласын аман сау босанып, қолына алғаны біз үшін өте үлкен жеңіс болып саналады. Сол үшін бұл жөнінде қалай десем болады, менің ойым өте қатал. Себебі мынау әрбір дәрігер өзін жауапты санау керек әр әйелдің алдында. Түсінікті. Сонымен қатар аналық өлімі, оны төмендетудің бірден бір жолы енді ол тікелей дәрігер акушер гинекологтың қолында тұрған мәселе емес. Ол жалпы мәселе Қазақстан Республикасы бойынша. Біріншіден жүкті әйел өз денсаулығына өзі салғырт қарамауы керек. Уақытында қаралуы керек, уақытында бақылауға тұру керек, бәр нәрсені уақытында жасау керек. Мынау кездесіп жатады, кейбір экстрагенитальды деген аурулар бар бізде, экстрагенитальды. Ол болуы мүмкін жүрек қан тамыр аурулары, бүйрек аурулары, асқазан ішек жолдары аурулары, әртүрлі онкологиялық аурулар. Мысалға осындай кездері әйелдер жүкті болып жатады.
оларға дер кезінде дәрігерлер жүктілікті үзуді талап қойып жатады. Оған көп әйелдер қарсы болады, қол хат жазады. Сондай жүкті әйелдердің көп жағдайда осы босанғанға дейін, босанғаннан кейін көп деген асқынулар кездесіп жатады. Осындай жағдайларды да қарастырып отыру қажет. Түсінікті. Аймаққа келетін болсақ енді, ол мәселе, мынау мен қазір қарадым, не бойынша да, интернет жүйесі бойынша. Көп жағдайда мынау шеткі нелерде көбінесе маман жетіспейді екен. Акушер-гинеколог маманы, анестезиолог, реаниматолог маманы, ол екі маман бір-бірімен өте қатты байланысты маман. Мысалға бізге жүкті әйелдерге анестезиолог, реаниматологтарында көмек қажет болып жатады. Сол үшін шеткі аймақтарда осындай маман иелеріне жағдайлар жасалып жатса, мен ойлайым, қазіргі мынау жастар осы медицина жолын таңдап жатқан, сол шеткі аймақтарға көбірек жұмысқа барады деп. Түсінікті. Енді осы тұста жаңа өздеріңіз айтып өттіңіздер, мынау COVID-19 індетіне байланысты жалпы жүкті әйелдер жаңағы жоғары, қалай дейміз оны, жоғары санаттағы азаматшалардың қатарына жатқызады екен, иә? Яғни группа риска дегенді қалай айтамыз сіздердің тілдеріңізбен? Қауіпті, иә, қауіпті топ дейміз ба? Қауіпті топқа жатқызылады дедік, иә? Енді осыған байланысты мынау дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілі Вячеслав Локшин деген мырза тіпті осы ковидке байланысты жүктілікті жоспарлау кезінде осы уақытта, осы мерзімде жалпы жүкті болмауға, бала босанбауға тіпті өзінің кеңесін беріпті, иә, ақыл кеңесін. Енді осыған байланысты сіздер не дейсіздер? Бірінші сауал, және екінші сауал. Егер жүкті болған аналар, енді қазір де бұл үндет жүріп жатыр, вакцинациялау екпе жұмысы басталғанымен, қалай сақтану керек деген сауал. Не істеу керек өз-өзін қорғау үшін? Бір сұраққа жауап берейін. Бұл COVID кезінде жүктілікті азайту керек, бала босанбау керек деген жалпы ойға, оған әркімнің көзқарасы әртүрлі ғой. Ол мысалға Локшин ағамыздың ойы. Менің ойымша бұл, мен оған қарсымын. Ол мысалы жаңадан болған жас жанұялар, олар тезірек балалы болғысы келеді дегенде. Енді ол адамның, әр менің өз Қазақстан азаматының өз несінде ғой, жауапкершілігінде өз-өзіне қарау, яғни алдын алу инфекцияның. Ол үшін жалпы жүктілерге де арналған, жалпы анау халыққа арналған кеңестер сияқты, адам көп жиналған жерге бармау біріншіден. Екіншіден маска тағу міндетті түрде беттерде. Үшіншіден уақытында дәрігерге жүгіну, яғни уақытында бақылауға тұру, учетқа, егер де бір белгілер болып жатса, мысалға жөтел, қан дене қызуының көтерілуі, сонымен қатар жалпы әлсіздік, сол COVID-тің белгілері, сол кезде дер уақытында акушер-гинекологқа қаралып, ол ары қарай терапевт маманына жіберіледі. Одан ары қарай терапевт маманы өзі дифференциация жасайды. Кәдімгі жалпы барлық азаматтарға ортақ талаптарды сақтауға жет, иә, демек. Жақсы, Марат ағам, мына мәселені сұрағым келеді өзіңізден. Жаңа өзіңізде айтып жатсыз, негізінен жаңа қайтыс болған азаматшалардың ішінде көбісі мынау әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға жатқызылады екен, иә? Осыған байланысты соңғы уақытта мынау халықтың арасында, тіпті депутаттардың арасында осындай пікір айтқандар болды. Егер әлеуметтік жағдайыңыз көтермесе, онда мүмкіндігінше көп балалы болуға талпынбаңыз деген сияқты. Осы мәселеге сіздің көзқарасыңыз қалай? Бұл енді шынымен келгенде әлгінде қарындасым өте жақсы айтып кетті, дәрігер қарындас. Расында да бұл мәселе, ол мынау коронавирус болып жатыр, басқа болып жатыр, ол кезде бала тумау керек, одан сақтану керек деген ол дұрыс емес. Ол мүмкін өмірде бір ақ рет болады шығар, осы кезде туған баласы, мүмкін басқа уақытта баласы болмай шығар. Ол енді мысалы қаншама тарихын оқып жатырмыз бұл эпидемиология жүйесінде, басқа тілдерде чума да болды, оба да болды, әлгі испанка да болды, бірақ енді ол кезде сен
осы кезде бала тума деген болған жоқ. Сондықтан бұл кезде де ал бұйырған баласын өмірге әкеледі. Мен бұл былай келсе енді адами қасиеттен өтсегенде Алладан болатын нәрсе ғой бала деген. Сондықтан енді ол ана өзін өзі сақтап тамағын ішіп, қазір арасында да міне осы кезде мемлекеттің басшысы болған бұны контрольге алып тексеріп жатқаны өте жақсы. Себебі расында да әкімдер мынау мемлекеттік бюджет осы кезде мынау аналарды, жас аналарды, жағдай жоқ аналарға жәрдем жасап, материалдық тамақ, витаминдер, басқа да бірдемелер жеуіне мүмкіндік болғаны дұрыс. Мысалы бір семьяны көрдім, жас семья жағдайын айтып отыр, күйеуінде жұмыс болмай екі ай ма макаронда ғана отырған. Ауыл аяғы ауыр келіншек. Уақыты келгенде босанады. Екі баласы бар, енді үшінші балаға. Сонда қарап отырсаңыз, енді ол керек витаминдер алып жатқан жоқ. Әлгінде дәрігер айтып кеттік, бұл емтихан. Ол организмдегі бүкіл хронический аурулардың бәрі созылмалы аурулар күшейіп кетуі мүмкін. Қан тамыры, давление, әлгі почка, басқа аурулары, жүрек аурулары. Сондықтан осы кезде кейбіреулерде кейде порокта болып жатады жүректерінде. Бірақ олар ана болғысы келеді, бала туғысы келеді. Тіпті болмаса осыған әлгі қауіпті болса да соған рисковать етіп барып өзінің балалы болғысы келеді. Сондықтан оған біз қолдап қайткенде көмектесіп ол ананың ана болуына жәрдемдесуіміз керек. Ал енді кейбір кезде балы бұлар болып жатады, ол неге болып жатады? Себебі кейбір кезде ит ашуын тырнадан алады дегенде болады. Мысалы енді не істейді әйтеуір, барлық жерде врач кінәлі, врач кінәлі дейміз. Енді врачтарды еңбектеніп міне маңдай терлерін төгіп жатыр. А кейбір кезде врачтар да кінәлі болады, шынын айту керек. Ол кезде ол расында да бір сондай бір салақ, өзінің жұмысына нашар қарайтын дәрігерлер де аз емес қой. Бірақ енді негізгі бүгінгі таңда шын жүрегіммен, шын махаббатыммен халқыма көмектесемін деп мына қарындасымыз айтқандай патриот дәрігерлер де бар, олар еңбек істеп жатыр. Сондықтан бүгінгі таңда бірақ жалғыз дәрігер бұны жөндей алмайды. Бұны тек үкіметтік жүйеде, бүгін әкімшілік, қолда билігі барлар осыған көмектесіп, кеп мынау акушер-гинеколог бөліміне келіп, қанша ауру бізде әлгі туатын ана бар тіркелді. Материалды жағдайлар, оның ішінде жағдайы байлар да бар. Ал кедейлерін көмекке алып, олардың тамағын, витаминдерін, жейтін бәрін көмектесіп. Рахмет. Түсінікті. Рахмет, Марат аға. Гүлнұр ханым, өзіңізге де алғыс айтқым келеді. Бізге берілген эфир уақытысы аяқталды. Біраз нәрсені талқыладық қой деп ойлаймыз. Ал енді халыққа айтарымыз, әрине ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.